Assalamu alaikum, ardақты ағайын, оңтүстік телеарнасында мемлекет қоғам дін бағдарламасы сіздермен бірге Нұрлан Әлімбаев. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Самат Анарбаев, Төлеби ауданының бас имамы, сонымен қатар Айдос Оралбаев мырза келіп отыр. Дін мәселелерін зерттеу орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қызметкері, дінтанушы, қош келіпсіздер. Қош көрдік. Құрметті спикерлер, жалпы бүгінгі біздің тақырып дәстүріңді дәріптей біл деп аталып отыр. Алғашқы сауал қазақ халқының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын дәріптеуде алдымен неден бастауымыз керек? Самат аға. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилла. Барша жер бетіне Алланың тыныштығы, амандығы болсын. Мынау өтіп жатқан қасиетті айдың Алла берекесін берсін, тұтқан жан оразылар қабыл болсын. Жалпы салт-дәстүр дегенде тек қана қазақ халқы емес, әр ұлт өкілдерінің өздерінің сан ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрін бар екенін ұмытпауымыз керекпіз. Олардың ерекшелігінің болатындығы, олардың таным тұрғысынан өзіндік айырмалары болатындығын, құндылықтары болатындығын қадірлеп және оны түсініп түйсінуіміз керек. Соның ішінде біздің енді мен ойлаймын, бүгінгі әңгіме қылатынымыз осы қазақ халқының қалыптасқан құнды салт-дәстүрлері тұрғысынан алатын болсақ, мынау бұл тұрғыда не істеу керек, неден бастау керек дегенде, жалпы дүниеге адам келгеннен адам кеткенге дейінгі аралықты және сол дүниеден өткеннен кейінгі марқұмға жасалынатын әрбір іс әрекет, қарым қатынас, рухани шаралардың баршасы да сол салт дәстүр, діни құндылықтар негізінде жасалынады. Сондықтан біздің жасайтындарымыз тек қана мынау этногрупп ғалымдар немесе дәстүр танушы, сол ұлтқа қызмет ететін рухани саладағы жауапты мамандар ғана емес, әрбір кім қай ұлттың өкілі болып, сол өзінің ұлттық ерекшелігіне құрметпен қарай білу және мақтанышпен қарай білуді сіңіру керек. Ол мансұқтап, яғни терістеп, оны жек көріп, оны бір төмен санап, өзінің халқының ұстанып келген және бүгінгі ұстанып жүрген дәстүрінен бір ұялып, теріс қарап немесе бір төмен қарайтын жағдайы болмау керек. Ол балабақшадан бастап сонау ең биік лауазымды қызметкерлердің арасындағы байланыс болу керек. Яғни белгілі бір орта ғана, ауыл аймақ бір мерзімді, науқанды ғана дәстүрдің көріністерімен шектеліп, қалған уақыттарда қалай жүрсең олай жүр, бұл маңызды емес. Қазір мынау жаһандану заманы, өзім білем деген сияқты, кейбір ашық кеңістікке шығып кеткен сияқты, керісінше дәстүрмен өмір сүрсе бір қапаста немесе бір шартты өмір сүріп жүрген сияқты болып кететін адамдардың түсінігі кездеседі, менің жеке пікірім. Сондықтан мен ойлаймын, әрбір шаңырақта, отбасында отбасы құндылығы деген өзі құндылық бар, ол жазылмаған заңдылық. Сондықтан сол жерден де әрбір ата-ана өзінің дүниеге келген баласын дүниеге келіп ат қойғанынан бастап, бесікке салары бар, ашамайға мінгізіп, тұсауын кесіп, тағы да басқа құндылықтардың арасында бұның барлығы тәрбие екенін, бұның барлығы баланың қалыптасуында рухани келбетінің мынау тұтасуына тікелей байланысы бар. Ол ғылым тұрғыдан қарасаңыз да, дәстүрлік тұрғыдан қарасаңыз да, діни тұрғыдан қарасаңыз да. Сол себептен бұның барлығын бір жүйеліп, мемлекет халықты басқарушы құзыретті органдар оны бір мемлекеттік тұрғыдан жүйелесе, ұлттық құндылыққа қызмет жасайтындар ұлттық құндылық жағынан бұны жүйелесе, мәселен біздер имамдар діни тұрғысынан дін менен дәстүрдің байланысын ашықтап халық арасында насихаттауды жалғастыра бастасақ, бұл өзінен өзі бір жаңғырып, мынау қай ғасырда өмір сүрсек те жаңарған дін мен дәстүрдің байланысы өз заманына қызмет етеді деп айта аламын. Рахмет. Айдос мырза, жалпы осы дін мен қазақ салт-дәстүрдің сабақтастығы бар ма? Армысыздар, құрметті көрермендер, шақырғандарыңыз үшін үлкен рахмет ең алдымен. Жалпы біз енді қазақ халқы көп жылдарды, көп ғасырлардан бері ислам дінін ұстанып келе жатқан халықпыз. Сол себепті бұл біздің салт-дәстүріміз, әдет-ғұрпымыз бұл исламменен сабақтасып осы күнге дейін жетіп келген шын мәнісінде. Енді бұл жерде егер біздің мақал-мәтелдеріміз болсын, әдет-ғұрыптарымыз болсын, бұның барлығы исламның жаңағыдай негіздеріне қайшы келмейді шын мәнісінде. Сол себепті бізде мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы немесе осы әр қалаларда дін істер басқармалары, теологтар, басқа дін танушылар болсын, осы көбіне халықтың арасында немесе деструктивті діни ағым өкілдеріне біз осы нәрсені ескертуге көп тырысамыз, дін мен дәстүр ұғымының сабақтастығын. Өйткені біз не себепті дін мен дәстүрді байланыстырамыз? Себебі біз кеше ғана мұсылман болған халық емеспіз. Сол себепті дін мен дәстүр бізде
сабақтастық өте жоғары. Егер де біз біздің халқымыз осы 90 жылдан бері жаңа кейбір азаматтар айтып жүрген сияқты 90 жылдан бері мұсылман халқы болған кезімізде ол кезде айтуға болатын еді дін мен дәстүр жаңағыдай. Бұның ешқандай да біздің халқымызға қатысы жоқ дәстүрдің деген сияқты да. Өйткені ол 90 жыл кеше жақында ғана сол себепті біздің көп салт-дәстүрлеріміз шариғатқа қайшы келуі мүмкін еді. Ал қазіргі күнде ол керісінше өйткені біздің ата-бабаларымыз барлығы да осы исламның негізінде осы салт-дәстүрін ұстанып келген. Енді бұл Аллах тағала Құранның өзінде Құранда да айтады ғой, біз адам баласын ер мен әйелден және оларды ұлт-ұлыстарға бөліп жараттық дейді, бір-бірлерін танып білулері үшін дейді. Егер Аллах тағала олай жаратпайтын болса, барлығымыз бір тілде сөйлейтін болсақ, бір мәдениет болса, бір салт-дәстүр болатын болса, онда бір-бірімізді танудан, білуден ешқандай да мән-мағына қалмайды. Сол себепті әр ұлттың өзіндік бір ерекшеліктері болады, артықшылықтары болады, кемшіліктері болады. Сол нәрсе ең маңыздысы исламның жаңағыдай негізгі шарттарына қайшы келмесе болды. Ол кез келген салт-дәстүр болсын, тек қана қазақта емес, кез келген ұлттың салт-дәстүрі ол жаңағыдай шариғаттың негізгі жаңағыдай бір үлкен күнәлер болады, жаңағы ширк деген, Аллаға серік қосу деген сияқты сондай нәрселерге қайшы келмесе, ол салт-дәстүр жаңағыдай барлық ұлтпен де жаңағы сабақтастығын үйлесім тауып кете береді ары қарай. Сол себепті де біз біздің ата-бабаларымыз бұрыннан ислам дінін ұстанып, қазіргі күнде де ұстанып келе жатырмыз. Сол себепті исламменен бұл біздің салт-дәстүріміз сабақтастықта дамып келе жатыр. Егер бұның біз тек қана исламға бағдар беріп жүретін болсақ, немесе тек қана салт-дәстүрмен ғана жүреміз деген нәрсені алға тартатын болсақ, ол кезде біз екеуінде де ұтыламыз. Өйткені бұл бір-бірінсіз даму мүмкін емес. Өйткені салт-дәстүр ол біздің қазақтығымыздың, тарихымыздың, болмысымыз болып есептелінеді. Ол жаңағы дін, ол біздің жаңағы сеніміміз бұрыннан келе жатқан. Сол себепті осы екеуін байланыстырып сабақтастықта дамыту керек. Рахмет. Соңғы кездер осы Құран сүннет жолымен ғана жүреміз, басқалар бізді адастырады деген секілді пікірлерді жастардан жиі естіп алып жатамыз. Жалпы бұл қаншалықты дұрыс пікіріңіз? Өзекті сұрақ, көптеп қоғамда талқыланады, әлеуметтік желіде де, бұқаралық ақпарат құралдарында да. Жалпы әдем әркімнің өзінің, қазіргі демократиялық заман, әркімнің өзінің түсінігі, сенімі, өзінің жүрегіндегі мені қалыптасып қалған құндылықтары. Соның ішінде мынау ең бір қауіпті нәрсе бар, о менің жеке пікірім, мынау діни сенімге байланысты әркімнің өзінің бір эгоистік сенім қалыптасып қалса қиын. Яғни менің пікірім ғана, діни шешімім, менің қабылдап тұрған ойым абсолютті шындық, қалғандарлығы адасушылық, бір мүсәпірлік, бір аяушылық немесе қатты надандық, білімсіздік деп қалған діни сенімдегі топ болады ма, қоғам болады ма, мемлекет болады ма, ұлттың өкілі болады ма, барлығына бір аяушылық немесе бір менсінбеушілік көзқарасты қалыптастыру, бұл экстремизм бар жағы, терроризм қалып кетіп қалады. Сондықтан біздің мына қоғамдағы жастардың сол діни сенімдегі және мынау дәстүрлік сенімдегі құндылықтағы эгоистік көзқарастан сақтауымыз керекпіз. Ол тұрғыда, яғни менің де дәстүрім, менің де дінім деп айтатындай, жалпы айналаға құрметпен қарайтындай, оны толеранттылық деп біз бірнеше жылдан бері термин енгізіп қойғанбыз. Енді діни тұрғыдан алған кезеңде әрине абсолютті біздің халқымыз үшін ислам діні, оны ешкім теріс деп сендер кеше келдіңдер дей алмайды. Жалпы мынау жат ағым өкілдерінің біздің дінімізді терістеуді мансұқтаудағы мен бір ғана қауіпі бар деп ойлаймын, ол Қазақстанға кешегі егемендікпен бірге дін келді деп айтқысы келетін сияқты. Жоқ, олар кешіріп қойсын. Жалпы бұлай кім ойласа да және сөйлесе де, сөйлегісі келіп отырса да ол кісіге асықпаған дұрыс. Өйткені біздегі жер су атаулары, біздегі кітаптар, тарихи жәдігерліктер, археологиялық қазбалар, аударма дүниелер, біздің елден жат жерге барып ғалым атанып ұстаз немесе шәкірт атанған тұлғалар тарихтағы, бұның баршасы қазақ топырағының, бұл өлкенің ислам дініменен әбден сусында, бұл өлкеде кеңінен қанат жайып тіпті мемлекеттік дін де болғанына оның тарих, қарт тарих қой ғой. Сондықтан кеше 90-91 жылы егемендікпен бірге жайлап дін келе бастады, қазақтар сөйтіп имани құндылықты, ислами құндылықпен танысты, ар жағындағы олар ұстап келген дәстүр дұрыс емес деп, біздің дәстүрімізге, сізбен біздің отбасында бүкіл ұлттық деңгейімізде көтеріліп жүрген дәстүрлерге шабуыл жасау, мен ойлаймын, бұл дінімізге де, дәстүрімізге де, болашағымызға шабылған әдемі алтын балта. Сырт алтын болғанмен ішінде ай балта болуы мүмкін. Сондықтан біз
кейбирөөлөрдүн жанашырлык менен солай билдирген пикирлерине адеми жанашырлык менен көркөм түрдө жооп берүү керек. Ол дурус эмес деп айтканыбыз дурус сыяктуу коомдо барлыгыбыз. Жалпы Куран, сүннөт жол менен гана жүрөмүз деген дурус па? Ия, ол жок, ол дурус эмес. Куран менен сүннөттү ол жүрүүдө, аны дарптеу, аны түшүнүү ар халыкта, маселен жага Айдос баурубуз мырза айткан сыяктуу, сендерди бир-бирлериңди таануларың үчүн улуттар менен улустарга бөлдүм деген Алла Тагаланын улу аятынын onun şarkı, onun mağınası, kendigi kayda kalat. Yani öyle birbirlerini tanı uşun degende tek kan adamlar biri Kazak, biri Özbek, biri Uygur öken tanı uşun emes. Bu yerde Allah Tağala'nın oluluğun, əleminin kendigin, mınau dünyanın özünün yegesi bar eken tanı, yani tanı degen şeksiz nerse koy. Adamın ömürü jetpeydi jalpı tanımga. Sonuctan da bu yerde tek kana Kur'an men sünnetpen jürem deu, bul aparıp özün bir tıngıyıkka, esigi jok, tesigi jok, kök aspanı jok, берекелі жері жоқ, аты жоқ, жөні жоқ, мақсаты жоқ, қап-қараңғы бір хаосқа барып кіргізу деп мен солай түсінемін. Сондықтан ол тек қана Құран мен сүннетпен жүремін деу, сонда мәзхабымыз қайда қалады, ғұламалардың фатуасы қайда қалады, ғылыми жаңалықты игеру қайда қалады. Сол себептен де бұның барын біз ұмытпауымыз керек. Біз сол себептен біз қоғамда мынау материкте өмір сүріп жатырмыз, біздің айналамызда басқа да құндылықпен өмір сүріп жатқан қоғамдар бар екенін ұмытпауымыз керек. Біз ол екеуміз әлемде бүгінгідей ұлт болып қалып кете алмаймыз. Ол өте қауіпті түсінік. Рахмет. Салт-дәстүрді жоққа шығару шариғатта нақты баяндалған ба, Айдос мырза? Салт-дәстүрді жоққа шығару, жоқ, ол жерде жаңағыдай мәселе бар да. Тікелей жоққа шығару деген кезде, бұл енді осы псевдо-сәләфизмдердің алып келген түсінігі ғой, бұл салт-дәстүрді жоққа шығару деген кезде. Олар мына нәрседе көп қателікке бой алдырады. Яғни салт-дәстүрді орындау дінге жаңалық енгізу дейді да, дінге жаңалық енгізу ол адам өзін бір тозаққа алып бару деген сияқты сондай бір түсініктер бар. Пайғамбар хадисін алып келеді. Яғни бидғат деген сөз ғой енді. Мысалы біздің қазақ қоғамының жаңағы беташар мәселесі бар, немесе енді көп қой сондай салт-дәстүрлер. Соның барлығы дінде жаңалық деп есептейді. Ал шын мәнісінде оны имамдар болсын, осы діни қызметкерлер болсын, ешқайсысы да оны жаңағы келін сәлем салуы беташар ол шариғатта бар деп айтпайды ешкім. Яғни шариғатта беташар деген нәрсе бар дейтін болса, ол кезде ғана ол жаңағыдай шын мәнісінде не болады? Бидғат болады, жаңалық болады дінге кіргізілген. Ал ол жерде жаңа біз айтып өткеніміздей ол дәстүр да, яғни ол жерде ешқандай да не жоқ. Не дейді, исламға жаңалық енгізбегеннен кейін ол бидғат амал болып есептелінбейді. Енді ол мысалы пайғамбардың өзі киінген немесе сол заманда енді сақал мәселесі деп айтып жатамыз ғой, бірақ ол кезде де мысалы мүшриктердің өзінде де ол тура сол пайғамбар киінген сияқты олар да киінген. Енді ол сол араб әлемінің сол жерде қоғамның сол салт-дәстүрі болып есептелген ол нәрсенің өзі де. Өйткені олай жаңағыдай біз осылай мүшриктер былай киінген, біз басқалай киінейік деп пайғамбар айтпаған ғой. Сондықтан бұл шариғатта ешқандай да жаңағыдай тыйым жоқ салт-дәстүрге. Өйткені жаңа Құранда жаңа айтып өттік аятты, біз ұлт ұлыстарға бөліп жараттық, Аллах Тағаланың өзі солай айтып тұр. Сол себепті оны қазір енгізіп жүрген жаңағыдай псевдо-сәләфилік ұстанымдағы азаматтар шариғатта бұлай істеу керек, бұл жаңалық, бұл бидғат, имамдар жаңағыдай жаңалық тауып әртүрлі дінде жоқ нәрселер айтып жүр деген сияқты нәрселер айтады. Дұрыс, дінде жоқ нәрсені айтамыз, бірақ ол дінде бар деп айтып жатқан жоқ қой ешкім. Ол салт-дәстүр деп айтып жатырмыз, мәдениет деп айтып жатырмыз, иә. Мысалы Пәкістан мемлекетін оқып келген азаматтар сол Пәкістанның киімін киіп келеді да, бұл пайғамбардың сүннеті дейді. Қалай ол пайғамбардың сүннеті ол Пәкістанның киімі? Сонда мысалы қаншама араб мемлекеттер бар. Мысыр еліндегі арабтар басқалай киінеді, Саудиядағы арабтар басқалай киінеді. Сол бір халық шын мәнісінде де бір араб халық. А бірақ әртүрлі киінеді. Ал біз айта алмаймыз ғой, қай бірі ол пайғамбардың сүннеті. Яғни пайғамбардың сүннеті ол әуретшілерін жағып жүрсе, сол пайғамбардың сүннеті киініп жүрсе. Ал қалған бәрі ол әрбір ұлттың өзіндік мәдениеті, салт-дәстүрі болып есептелінеді. Ол нәрсені жоққа шығару мүмкін емес, яғни бүкіл халықты бір мәдениетте, бір тілде, бір киімде, бір жүріс тұрыста жаңағыдай ету мүмкін емес. Өйткені ол Алланың заңдылығына қайшы деген сөз. Тағы да бір сұрақ бар, осы жиі айтылып жатады, жиі қойылып жатады, отқа майтамыз деген. Бұл қаншалық дұрыс? Енді бұны тарихында кейбір нелерді айтып жатады, зарастризмнен келген сенім деп жатады. Мен бірақ алдында бір не де пост мақалада оқып қалғанмын негізі Фейсбукта, бұл жаңағыдай
ешқандай да зарастризмге қатысы жоқ деген сияқты, бұл жерден де нақты есімде болмай тұр. Жалпы сол отқа май құю ол бір басқалай салт-дәстүрде. Азаматтардың жиі айтатын мәселесі осы да. Көп жағдайда. Енді ол басқа неден келген болуы мүмкін, басқа мәдениеттен. Енді ол жағын нелерден сұрау керек сияқты. Самат аға, осы туралы не айтасыз? Бұл тұрғыда енді сенімге байланысты дәл сол егер оттың сол жастардың әсіресе отқа май құю есік ашып келген келінге немесе есік ашып барған күйеудің алдынан шығатын бір рәсім болып тұр ғой біздің қазақ халқында. Сонда сол жас отаның екеуі ер мен жігіт пен қыздың аралдынан келіншектің алдынан шығатын көлденең дүние болғандықтан бұл жерде сенім егер отқа май құйылмаса сол екеуінің бақытсыздығы басталды десе немесе май құйған кезде олардың бақытты шат-шадыман өмірі басталды деп сенім тұрғысынан алып қарайтын болса соны бір әрине бұл адасушылық болады. Егер бұл опалылық таныту бұл жерде жағындай тұз дәміміз қосылды, екі елдің түтіні қосылды, екі елдің ас дәм тұзы ризығы қосылды деген ниет, қазақ халқы ниет ырымшылық алып қойды сондай. Ниет тұрғысынан екі елдің сол шұбалаң түтіні қосылды, екі елдің шыжғырып қазанға салған майы қосылды деп сол ниетпен жасаса әрине онда тұрған еш нәрсе жоқ. Бірақ осы нәрсе қорғайды, осыны жасамаса неке дұрыс болмайды, рәсім дұрыс болмайды десе әрине бұл дұрыс емес. Діни сенім тұрғысынан бұл дұрыс емес. Оны ашық айту керек, оны былай-былай алып қашқанмен бәрібір шындық шығады ғой. Сондықтан бұл жерде сол нәрсені құюда ниет не, халықтың мақсаты не, соны жасасып жатқан үлкендердің тарапының талап етуші бейресми жеңгелердің, апалардың, яки көкелердің талабы неде? Діни құндылық деп жасатып жатыр ма, немесе жаңағындай ниет тұрғысынан шапан жақпан секілді, немесе жаңағындай құдаға құйрық бауыр асатқан сияқты екі елге құйрық бауыр жаншып асатып жатыр ғой сол. Құйрық бауыр асатқанда да апарып дінге тірей берсеңіз әрине ол да дұрыс емес. Сондықтан бұны жерде де сол дәстүрлік деңгейінде қалса бұнда тұрған Аллаға серік қосушылық жоқ деп айтамыз жауап. Тамырлық әдет ғұрып дегеніміз не? Тамырлық деген достасу мәдениет шығар енді. Бізде сол мен сұрақ дегір түсінсем сол тамыр деп екінші бір синонимдік мағынасында тамыр болдық деп ол бала күнімізден құшақтасып мектептен екеміз тамыр тамыр ойнаймыз деп мектепті айналып ойнаушы едік қой сол. Біздің осы оңтүстік өлкеде көп қолданылатын сөз тамыр болу деген. Яғни Құранда Алла Тағала мен сендерге мынау өзек күре тамырларыңнан да жақынмын дейді ғой. Яғни біздің тіршілігіміздің негізі жүрекке байланысты, миға байланысты және екі үлкен күре тамырымызға және бүкіл басымыздан бақай шағымызға дейінгі бүкіл тамырлар, мыңдаған миллиондаған клеткаларды қызметке қосып тұрған тамырлар. Яғни тамыр деген сөз сені жаныма жақын тұтам, саған бүкіл аманатымды тапсыра аламын, сенің аманатыңды қабылдай аламын деген адамды өзіне бауыр сезіну сезімі ғой. Сондықтан мынау тамырлық деген нәрсенің енді қазақы дәстүрде анттасу, серттесудің рәсімдері көп. Жілік ұстасып жатады, ат мінгісіп жатады, шапан жабысады, енді аларқанмен орап бір кесіп ырымдарын жасап жатады. Соның ішінде біздің халқымызда осы әсіресе біздің оңтүстік тарапында көп қалыптасқан сол жілік ұстасу және де ат мінгісіп шапан жабысып жатады немесе қан шығарып қанына қан қосатын дәстүрлерде шығыс мәдениеттерінде болған. Ал енді діни тұрғыдан келген кезеңде бауыр қылу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мұхажирлерменен меккеден мәдинаға көшкенде мұхажир көшіп барған мәдине қаласына ясрибке көшіп барған меккелік арабтар мен мәдинелік мұхим тұрғындардың екеуін достастырып оларды саудада отбасын құруда дүниелік және ақыреттік оларды дос қылған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Яғни тамырластыруды біз сүннет жолымен алып қарайтын болсақ мәселен сіз бір қызметке барсаңыз сол жерден тәжірибелі мол сол жердің тумасы сол жұмыстың қырсырын не дейді танымас жердің ойшұқыры көп болады дейді. Танымайтын жердің ойшұқырын сіздің төбеңізден бір нәрсенің көрсетіп түспеуіне кім кепіл, немесе аяқ астынан сізге сарт етіп қақпанның құрылмасына кім кепіл, немесе алдыңыздан аяз артыңыздан суық жар құз болмасына кім кепіл. Сондықтан кез келген адамның тағдырын қауіпсіздікке жасау үшін осындай тамырластыру дүниелері қалыптасқан исламда. Екінші бір жерге қызметпен немесе басқа да бір миссиямен барған адам азаматтың айналасына сондай бір рәсім жасаған. Ол пайғамбарымыздың сүннеті. Сондықтан мәселен кез келген жер көшіп барса ерулік беріп жатады. Көшіп келген үйді сол елмен таныстырып жаңағы Айдос мырза айтқан келімге сәлем салдыру да сол тамырластырудың бір көрінісі ғой. Егер топтастырып классификация жасайтын болса сол беташардың өзін сол тамырластыру корпусына салуға болады. Неге дегенде бір жерден тәрбиесі 18 жыл 20 жыл
25 жыл басқа бір елдің тәрбиесін, мәдениетін, сол рулы елдің бүкіл дүниесін сіңіріп келген қыз баланы екінші бір елге келіп сіңіріп жіберуде де, сол тамырлаттыру, сол жерде сіңістіріп, сол жерге сүйегіменен еңбек ету, жан дүниесін бергізу деген оңай зат емес, саналы адамға. Әрине ол бір қылмыскер емес, борышты емес. Ол саналы түрде бақытын іздеп келген жанды таныстырып, сол елге сіңістіріп, сол елдің жыртысын жыртып, сойылын соғып, сол елдің ұрпағын туып, сол елдің бесігін тербететін адам ғой ол. Сондықтан сол елдің ұрпағын туып, сол елдің шайын құйып, сызылып, сол елдің үлкенінің кішісін алдын кеспей, махамдап, тұспалдап, табу мен эфемизмді қолданып, сол жерде есім қойып, біріне ерке бала, біріне қайнаға, біріне марға, біріне арға деп ат қойып, оның жанның қиналуының барлығына бір қошемет болу керек қой. Сондықтан қазақ халқының бұл керемет үлкен бір фәлсафасы деп мен құрметтеймін. Сондықтан келген келінге той жасау, оған үлкен ізет білдіру, арнайы шымылдық құру, бұның барлығы да отау құру, үй ішінен үй тігу дегеннің барлығы да сол тамырластықпенен кететін дүниелер. Рахмет. Баланы барым дейді бұл қазақ. Бала тәрбиесінде салт-дәстүр қалай көрініс табу керек? Айтасыңыз. Бала тәрбиесінде сол бізде енді балада жаңа пайғамбардың жаңа өсиеті бойынша бізге жалпы кішкентай кезінде біз балаға құлдай қызмет етуіміз керек. Кейін ол бізге құл сияқты қызмет ету керек. Жаңағыдай еңбек үйренетін ес танығаннан кейін де. Кейін енді ол балиғат жасына жеткеннен кейін ол менен дос сияқты қарым қатынаста болуымыз керек. Осы принципте негізінде баласының тәрбиесін ары қарай жалғасын тауып кете береді. Енді ол бала тәрбиесінде негізі осы біз салт-дәстүрді айтып отырғанымыз, ол соның бойына осы қасиеттерді біз сіңіре білуіміз керек. Өйткені ол нәрсенің бойына сіңірмегеннен кейін ол қазақылық, патриоттық сезімдер ода оянбайды. Өйткені ол осы Қазақстан елінің азаматы болғаннан кейін, осы елде туылғаннан кейін, ол тек қана қазақ халқын емес, ол осы елде туылған барлық азаматқа тиісті, қатысты дүниелер, осы елдің патриоты болу, осы ел үшін қызмет ету. Егер осы нәрселерді біз жас кезінен баланың бойына осы дүниелерді сіңіріп өсіретін болсақ, ол бала жаңағыдай болашақта бір қылмыстық әрекеттерге бармайды, немесе бір жат ағымдарға жетегінде кетіп қалмайды. Өйткені адамның жас кезінен бір қазақы салт-дәстүрде осындай бір рухы биік болып өсетін болса, ондай кез келген кімнің не айтады, жаңағыдай діни ағым болсын, немесе бір басқа да қылмыстық әрекеттер болсын, сондай топтар болсын, ол нәрсе ол кетіп қала бермейді. Сол себепті баланың жас кезінен енді біз жаңағыдай халқының жаңағы патриоттық тәрбиелік негізінде өсіруіміз керек. Енді шариғи тұрғыдан алып қарайтын болсақ, жаңағыдай осы Құдайын, пайғамбарын танытып, солардың жаңағыдай бізге жаңағы нені бұйырды, не нәрседен тыйды, сол нәрсені біз олардың бойына сіңіріп өсіруіміз керек. Өйткені жақсылықтың не нәрсе, жаман не нәрсе екенін ол бізде шариғатта барлығы да көрсетілген. Сол нәрселерден тыйып өсіретін болсақ, әрине одан бір жаман іс-әрекеттер болмайды. Өйткені бізге жақсы нәрсенің, жаман нәрсенің біз айтып жатырмыз, ол тарихтан бізге осы ислам дінін ұстанғаннан кейін не нәрсенің харам, не нәрсенің адал екендігі, аманатқа қиянат жасамау керектігі, үлкендерменен жаңағыдай құрмет көрсету, кішкентайларға ізет деген сияқты осындай нәрселерді бойына сіңіріп өсіруіміз керек. Қыз бала болса жаңа ағамыз айтып өтті, басқа елге жаңа тұрмыс құрып барғаннан кейін негіз бұл нәрсе жаңа күйеуін құрметтеуден, жаңа ер азаматтың жұмағы ол әке шешесі болатын болса, анасы болатын болса, әйел кісінің жұмағы ол күйеуінің разылығында. Сол себепті бізде аналарымыз, жалпы әйел, осы қазақ халқының әйел деген зат, бұл тек қана күйеуінің разылығы емес, оның әке шешесінің, бауырларының, ағайындарының барлығының разылығын іздеген ғой негізі, сол күйеуінің разылығын алу үшін. Сол себепті де оған бір мырзаға деп, қайынаға деп атайды, ешқашан өзінің атау жаңағы тікелей атын атамайды. Осының барлығы осы біздің салт-дәстүрдің жаңағыдай тәрбиенің негізінде болып жатқан, ешқандай бір-біріне сіз деп сөйлей жаңағыдай бір ерсіз әрекеттер істемейді. Келіндеріміз жаңағы қыздар ғой, жалпы ер азаматтарда сол нәрсеге лайық болып, батыр болып өскені біздің қазақ халқымыз бұрыннан батырлық тәрбиеде өсірген. Осындай нәрселерді қазіргі күнде бойына сіңіре білсек, ол еліміздің болашағы әрине мықты болады. Өйткені қазір капиталистік өмірде өмір сүріп жатырмыз, барлық нәрсе ақшаға, дүниеге байланысты болып қалған. Егер біз осы нәрсеге қарай тек қана дүниелік жағын ойлай беретін болсақ, онда біз рухани құндылықтарымыздан айырылып қаламыз. Рухани құндылықтан айырылды деген сөз ол елдің болашағы,
bulunğur bolup qaladı. Sol sebepti ruhani jağında da eşqaşan unutpawımız kerek eken bala tärbiyesinde. Soñğı suraq qazaqtıñ tärbiye ülgüsinin sırı neydi? Samat Mirza. Tärbiye ülgüsinin sırı dünyaya jalğan dep qaragan, dünyaya qonaqbız dep qaragan. Ol barlıq keşegi jazu sızu da hali tolıq qazaq xalqı meñgirmegen kezendegi ауызша бірне сөз салып, сөзге тоқтап, сөз құндылығы қатты бір асқақтап қазақ даласында сейіл құрып, сөз құндылығының салмағы қорғазындай ауыр кезеңді мен есіме түсіріп отырсыз. Мына сұрақпен бірге біздегі құндылық сол сөзге тоқтаған, яғни иманына берік болған. Бұл сахабалардың өмірімен біздің қазақ ата-бабаларымыздың өмірінің алған ар жағынан бабаларымыз бұны қайдан алып түс көріп білген жоқ. Оны бір теңізден сүзіп алған жоқ, немесе жаңбырдан күтіп алған жоқ қой. Бұның барлығын сол тарихтан өзінің ұстанып келген дінінен сүзіп алды. Иманын қойып кеткен, бір ауыз сөзге тоқтаған опалық, яғни біздің қазақ халқында опа деген бір жақсы бір түсінік бар. Опасыз деген бір, Құдай сақтасын, адам жиіркенетін, адам шошып кететін, түнде біреу айтса денең тітіркенетін сөз. Опалық деген бар, бұл деген сөз, шіркін мына опал азамат екен, опалы жігіт екен десе, сол жігітке басыңды, бағаңды білген ерге басыңды бер дейді. Сондықтан біздің қазақ халқының тәрбиедегі сол ерекшелігі де сүйенетін бір артықшылығы да сол, біз опалы халықпыз. Бір күн тұзын татқанға 40 күн сәлем деген мақалы бар, елде өз азырақ. Сондықтан біз аштықта жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді деп күйген малдың терісінің дәмінің өзін не опа жасауға балдарды да жастарды үлкендерді тәрбиелей бағыттай білген халықпыз. Мен қазақ ұлтының өкілі ретінде және дін адамы ретінде ұлттық тәрбиені осы тұрғыдан дін мен дәстүрді егіз қоса алып жүретін болсақ, біз ешқашан көштен де басқа бір өркениеттен де қалмаймыз ғой деп есептеймін шығар. Қазір адам өзгерді ме, заман өзгерді ме? Қазір адамдар заманға қарап басқаша ойлап қалды. Заман өзгерген жоқ. Заманның өзгеруі деп не нәрсе айтылады? Күн батыстан шығып атса, қыс пен көктем, жаз пен күз ауысып кетіп атса, онда су теріс қарап ағып, жұлдыздар керісінше тірлік істеп, ай басқаша толып шығып барып таусылып атса мына жақтан, батыстан. Онда ойпырмай заман не болды деп айтсақ болады. Кішкене күн тұтылып, ай тұтылғанның өзіне біз не істейміз? Кусуф намаздарын оқып, азан шақырып, әбіршіп кетеміз күн тұтылғанда. Яғни бір заманның өзгергенінде сол деп айтылады. Бір кішкене күннің тұтылу мезетінің өзінде бүкіл адамзат мұсылман жамағаты қатты дүрлігіп кетеді. Ал былайғы уақыттағы адамзат өзінің жауапсыздығын, өзінің нәпсісінің соңынан кеткенін заманға жауып қойып, өзін өзін ақтау сезіміне бұл дәлізге түспеу керек. Өзін өзін ақтаудан барып, заманды кінәлау, заманға жауып қойып, анау Абай айтқанда, заманы оны билемек, заманға ол күйлемек деп, заманға күйлеп, заманға жауап қойып, онда білгенімізді істеп отыра беру деп түсінемін мен. Сондықтан заман өзгерген жоқ, біз өзгеріп жатырмыз. Егер жақсы болса да, жаман болса да. Рахмет. Айдос Мырза, жаңа сөз арасында айтып өттіңіз, қазақтың салт-дәстүрін жоққа шығарғысы келетін жастардың бар екендігі жөнінде. Жалпы не істеуіміз керек? Дін мәселелерін зерттеу орталығы бұл уақытта қандай жұмыстарды қолға алып отыр? Біз енді жаңа оның жетегінде біраз азаматтар кетіп қалды. Бұны енді әрине көптеген себептері бар. Оны кеш қолға алдық деуімізге де болады, немесе бір көп енді оның факторлары, ол басқа ағымдарға кетіп қалған себептері. Енді қазіргі күнде біз оларменен жеке кездесулер өткіземіз оңалту бойынша. Енді радикалдық көзқарасынан қайтқан қазіргі күнде көптеген азаматтар, оны біз осы елімізде қазір тыныш болып, мешіттерде де ешкім бір имамдармен таласпай жүргенінен де білуге болады. Бірақ одан бөлек енді олардың алдын алу іс-шаралары бойынша біз апта сайын Facebook әлеуметтік желілерінде тікелей эфирлер өткіземіз, одан бөлек мақалалар жазамыз. Хақ жол деген сайтымыз бар, содан шығарып отырамыз барлық нелерді. Сондай ақ осы мемлекеттік мекемелерде, жоғары оқу орындары, колледж немесе мектептерде біз профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Өйткені жаңағы басқа ағымға кетіп қалып оны қайтарғаннан оны алдын алған әлдеқайда тиімді. Сондай ақ оларға мониторингті жүргізіп отырамыз әртүрлі сайттарға кіріп кеткен азаматтар. Енді бұлардың қазіргі күнде оларда өзінің жаңағы көптеген лидерлер сотталды, басқа болды. Қазіргі күнде олар да енді көптеген өзінің қателіктерін нелерін түсініп жатыр, бірақ дегенменен адам санасы уланғаннан кейін оның жаңа қайта басқа бір тура дұрыс жолға түсіп кетуі әрине оңай процесс емес. Сол себепті бұған кішкене уақыт керек деп есептеймін өзім.
Енді бұларға да біз жаңағы көбінесе көп сұрақтарды бұлар жаңағы негативтік тұрғыдан қалыптастырып алған өздерінің бойына. Жаңа айтып өттік қой, барлық нәрсені діннен, бұлар адасқандар, тек қана қате нәрселер сөйлейді деген сияқты, шариғатты сөйлемейді деген сияқты нәрселер бойына сіңіріп алған. Біз енді оларды кейінгінен түсіндіруге тырысып жатамыз. Өйткені бұл айтып жүрген нәрселер жаңағы шариғат емес, салт-дәстүр немесе мынау шариғат, бұл жерде салт-дәстүрдің ешқандай қатысы жоқ деген сияқты дүниелерді көп айтуға тырысамыз. Немесе шариғи тұрғыдан дәлелдер келтіріледі. Бұл нәрсені пайғамбардың өзі құптағандығы. Енді бұлар көбінесе сол шариғатта жаңағы Құран мен сүннетпен басында сұрақ болды ғой, Құран мен сүннетпен жүруге бола ма деген нәрсені. Негізі шариғат өз Құран мен сүннеттің негізінде, негізі бойынша қалыптасқан. Бірақ ол нәрсені мен немесе басқа қазіргі отқан азаматтар немесе дін ғалымдарының өзі ол Құран мен хадистен тікелей үкім ала алмайды. Өйткені оны тек қана бұрынғы өте үлкен ғалым ғұламалар бүкіл әлем мойындаған, қазіргі күнде кітаптар оқылып келе жатқан азаматтар ғана үкім алған. Біз солардың ғана айтқан үкімдерін алып солар ғана жеткізсек, соның өзі бізге ғалым болуымызға жеткілікті. Бірақ олар жаңағыдай мәңгүрттікке алып баратын дүниелерді, өйткені Құранда неше түрлі нәрселер айтылған, хадисте неше түрлі нәрселер айтылған, оны тікелей қабылдай беру адам баласын адасушылыққа, радикалдыққа, экстремизм, терроризмге алып келетін дүниелер екен. Рахмет, құрметті спикерлер. Өкінішке орай бізге берілген уақытта өзінің мәресін жетіп отыр. Алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңіз үшін алғысымыз білдіреміз. Істеріңіз берекелі болсын. Әмин. Жақсы, рахмет сізге. Құрметті теле көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.